Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы информатиканың пропедевтикалық курсын оқыту әдістемесі деп аталады. Дәрісте біз негізгі келесі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол информатиканы бастауыш сыныптан бастап енгізудің алғы шарттары, курстың негіздемелері және бастауыш мектепте информатиканың пропедевтикалық курсын оқытудың мақсаты мен міндеттері. Жалпы бастауышта информатиканы енгізудің алғышарттарына тоқталатын болсақ, қазіргі өмір талабына сай компьютерлік сауаттылық жылдам дамып отырғанын өздеріңіз көріп отырсыздар, иә? Педагогикалық психологиялық әдістемелік бастапқы дайындықты қалыптастырмайынша балалар өз білім деңгейін көтере алмайды. Сол себепті информатика пәнін бастауыштан бастап енгізудің қажеттілігі туындайды. Бастауыш сынып оқушыларына информатика мен жаңа ақпаратты технология элементтерін енгізудің қажетті зерттеу жұмыстары арқылы толық жүргізіліп, оқыту әдістемелі жан-жақты қарастырылды. Оқушылар информатика пәнін жеңіл тез меңгеруде. Олар қазіргі өмір ағымына тез бейімделеді, жан-жақты жоғары дәрежеде дамуына байланысты информатика пәнін тіпті бірінші сыныптан бастап енгізуді ұсынған болатын. Ғалым Ершов белсенді түрде бірталай зерттеулер жүргізе отырып, ол 1972 жылы информатиканы балалар, оқушылар екінші сыныптан бастап оқу керектігін айтқан болатын. Қазіргі таңда бізде орта білім беру жүйесінде информатиканы оқыту 3-ші сыныптан бастап жүргізіліп жатыр, және ол пән ақпараттық технологиялар деп аталады. Негіз болатын факторларға тоқталатын болсақ, тіпті өткен ғасырдың 60-шы жылдарының өзінде Пейперді Лого бағдарламасын тілін әзірлеген болатын. Бұл тіл жасы кіші балаларды оқытуға арналған алғашқы тіл болып саналды. Ол жерде балалар таспақаның көмегімен экранда алуан түрлі суреттерді салуды меңгерген болатын. 1990 жылдардың басында бастауыш сынып оқушыларына информатика пәнін оқытуды кеңінен таралған құбылыс бола бастады. Осы уақытта Роботаландия бағдарламалар топтамасы шығып, MS-DOS негізінде әзірленген ол бағдарлама сол Windows нұсқасының әзірлеуіне жол ашып берді. Жалпы 90 жылдан бастап бастауыш мектепте информатиканы оқытудың өзекті мәселеге айналды. Оның түрлі жолдармен оқыту түрлері ұсынылған болатын. Әсіресе информатика пәнін пропедевтикалық курсын бастауыш сыныптан бастап оқытуға болатындығы және оның тиімділігі дүниежүзілік тәжірибе негізінде дәлелденді. Ғалымдардың, практик мұғалімдердің пікірінше, бұл курсты бастауыш сыныптарда оқытуға негіз болатын факторлар деп мыналарды айтуға болады. Біріншіден, бастауыш мектеп оқушысын ақпараттық қоғамға бейімдеу. Екіншіден, ерте жастан балалардың ақпараттық ойлау қабілетін дамыту. Үшінші, бастауыш мектеп оқушыларын ақпараттық мәдениетін қалыптастыра отырып, әлемдік ақпараттық білім кеңістігіне даярлау болып табылады. Негізгі курстың негіздемелеріне тоқталатын болсақ, Ресей ғалымдарының соңғы зерттеулеріне сүйенсек, бастауыш сыныпта информатиканың пропедевтикалық курсының негізгі бағыттары төмендегідей. Ол қолданушылық, мұнда оқушылар компьютермен алғаш танысып, оқу, ойындық және бастауышта пәндер мазмұнында құрылған жаттығулармен танысады, компьютерлік сауаттылықтары қалыптасады. Бұл бағытта қолданушылардың пікірінше баланың компьютерлік сауаттылық меңгеруі бұл сабақта және сабақтан тыс кезде де өз қажетіне қарай еркін пайдалана білуі, сауатты оқыпты қарауы қалыптасады. Жалпы оқушыларда төмендегідей білім мен іскерлік қалыптасуы тиіс. Оқу ойын бағдарламаларын жұмыс істей білу, бағдарламалармен жұмыс істеу негізінде бағдарламалық құжаттарды пайдалану, бағдарламамен жұмыс істеуге машықтану және керектісін табу, өз бетімен жұмыс істеу. Екінші, ақпараттық логикалық бұл бағыт бойынша оқытудың біріншіден оқушылардың қоршаған ортаның элементтерін танып, оларды ажырата біледі. Екіншіден, ойлау, есту, сақтау қабілеттері, зейін берілген тапсырманы орындаудың оңтайлы тиімді жолдарын
таба білу қабілетінің дамуына әсері мол. Психологтардың зерттеуінше ойлаудың логикалық құрылымының негіздері әсіресе 5-11 жас аралығында қалыптасады екен. Үшінші шығармашылық. Бұл бағыт бойынша оқытудың жаңаша әдіс тәсілдері қолдану арқылы баланың кішкентай кезінен дүниеге өзіндік көзқарасының қалыптасуына жол ашу болып табылады. Төртінші дәстүрлі курсқа информатика элементтерін қосу. Ғалымдардың зерттеулері бойынша оқу процесінің тиімділігін арттыруда ақпараттық технологиялардың рөлі өте зор. Бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер, педагогтарда, психологтарда, әрбір пән мұғалімдері ақпараттық коммуникациялық технологияны оқу үрдісінде тиімді қолдануда. Сонымен қатар, негізгі тәсілі ретінде төмендегі шарттарды ұсынады. Ол бірінші проблемалық оқытудың қолдану, алгоритмдік оқыту, оқытуды ақпараттандыру және пәнаралық кіріктіру. Информатика пәні баланың техника құралында ойнап отырған өз замандастарынан кем болмау үшін қажет. Кез келген пәнді үйретудің әдістемелік негізі 5 компоненттен тұрады. Олар мақсат, мазмұн, әдістер, қажетті құрал-жабдық пен оқыту формасы. Информатика үшін қазір оқыту әдістерінің жолдары жаңаруда. Өздеріңіз білесіздер, 12 жылдық жалпы орта білім беру жүйесінің бағыттарына тоқталып өтетін болсақ, мұнда оқытудың басты мақсаты қарқынды дамып келе жатқан ортада өмір сүруге қабілетті, өзін-өзін дамытуға, өз ойын еркін айта білуге, қоғам талабына сай өзін көрсете білуге бейім жоғарғы білім шығармашыл дамыған тұлғаны қалыптастыру болып табылады. Бастауыш мектептегі информатика курсының оқытудың мақсаттары мен міндеттеріне тоқталатын болса, бұл жерде білім берудің тиімділігін қамтамасыз ететін бірде бір фактор оқытудағы үздіксіздік пен бірізділік болып табылады. Мұнда үздіксіздікті жалпы білім беру барысында бір-бірінен жалғасып отыратын әрбір уақыт үздігіне оқушылардың тұрақты, объективті, субъективті алға басуын қамтамасыз ететін мақсаттар жүйесі деп түсінген жөн. Бірізділік пен білім берудің әртүрлі кезеңдері мен үлгілері арасында үздіксіздікті атайды. Бастауыш мектепте информатика оқытудың мақсаттары мен міндеттері өзара үйлестіре отырып, информатика оқытудың екі аспектісін бөліп айтуға болады. Олар технологиялық және жалпы білім беру аспектілері. Технологиялық жағдайда информатика білім беру әлеуетін қалыптастыру құралы ретінде қаралады. Оның міндеті оқушылардың заманауи ақпараттық технологияларды қолдану ептіліктері мен дағдыларын қалыптастыру. Ал жалпы білім беру жағдайында информатиканы логикалық ойлауды дамыту, талдай білу, негізгі мен қатыстысын айта білу, әрекет жоспарын сипаттай алу. Сондықтан, бастауыш мектеп информатиканың пропедевтикалық курсын оқытудың негізгі мақсаттары мен міндеттері былай тұжырымдауға болады. Ол біріншіден компьютерлік сауаттылықты бастамаларын қалыптастыру, екінші логикалық ойлау қабілетін дамыту, үш алгоритмдік дағдыларын және есептерді жүйелі бірізді шешу әдеттерін дамыту, қарапайым компьютерлік дағдыларын, компьютермен, ақпараттық технологиялармен, қарапайым ұғымдармен танысу және қалыптастыру. Пропедевтикалық курста жоғарыдағы аталған мақсаттар мен міндеттерді бүтінде іске асырылса, онда осы курс меңгерген төменгі сынып оқушылары келесі дағдылар мен ептіліктерге ие болады. Ол салыстыра білу, сараптау, жалпылау, абстракциялау, құрылымдық, иерархиялық, себеп-салдарлық және байланыстарды көру. Бастауыш мектепте информатиканың мазмұнды құрамдас бөліктерін қалыптастыру, ол төмендегідей негізгі бағыт аумағында қалыптасуда. Бірінші дүниетанымдық, екінші тәжірибелік, үшінші алгоритмдік, төртінші зерттеу. Кілттік сөзі дүниетанымдықта ақпарат, тәжірибелікте компьютер, алгоритмде алгоритм орындау бағдарлама, зерттеуде ол шығармашылық.
Бастауыш мектепте бірінші орында сабақ беру техникасы, оқу әрекетін ұйымдастыру үлгілерін табысты ұйымдастыру үшін біз төмендегі негізгі неге мән беруіміз керек. Ол сабаққа эмоцияға толы, оқуға деген қызығушылықты оятып, білімге деген тұтынушылықты тәрбиелеу қажет. Сабақ қарқынымен ырға оңтайлы әрекеттердің аяқталған болуы шарт. Педагогикалық оптимизм сақталуы тиіс. Еңбек ету басымдылық етуі керек. Әртүрлі тәсілдерді оңтайлы пайдаланған жөн. Әртүрлі әрекет үлгілерін ауыстыруға мүмкіндік береді. Және әр ойының басты мақсаты сабақ берілген мағлұматты түсінуге және оны бекітуге көмек беруі қажет. Бастауыш мектепте информатика сабағында қолданылатын сынып сабақ жүйе шартында мұғалімдер оқытудың келесі әдіспен формаларын табысты қолданылады. Олар оқушыны өзінің спецификалық ерекшеліктерін ескере отырып, нәтижелі оқу үрдісін құруға мүмкіндік береді. Мысалы, диалог, ойын әдістемелері, ақпараттық минуттар, эвристикалық әдістер. Осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Сонымен қатар, бекіту сұрақтарына жауап береміз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.